Селам алейкум, урметли серджилер. Бу ЮАТВ студияда Украина хаберлері бүгін октябрьнын экесі базар эртесі күні. ФСБ тутуп алынған дорт Кырым татарына экстремист бөлікнің тешкіл әтілмесінде қабатлай. Бұны инсан ақлары бойынша Кырым контакт группасында білдірелер. Ринат Сулейманов, Арсен Кубединов, Сиран Мустафаев ве Талят Абдурахманов ерлі полиция бөлігінде бұлыналар. Адвокат Эдем Семедляев қайды еткені кебі, оларға тақиқат или ішбірлікті бұлынмаға теклиф етелер. Болда жаза қарарларының біраз емшақча олажағы вады етелі. ФСБ Ринат Сулейманов ве Талят Абдурахмановның евлерінде тынтув кечірді. Бұндан сон оларны Кырымларға қол тұтмаға келген Арсен Кубединов ве Сиран Мустафаев или бірлікті белгісіз йөнелешке алып кеттілер. Бұның еле ФСБ хадимлері Талят Абдурахмановның евінде тынтув кечірді. Оның неде шекленгеніні есе айтмадылар. Бұны құқ құройжылар білдіре ФСБ хадимлері оны белгісіз йөнелешке алып кетті. Бұл вақияларға Украина тыш ишлер нәзерлігі сесленді. Нәзерлік Кремльден Кырым татарларының айырымыны тоқтатмаға ве әсір етілгенлеріні азат етмеге талап ете. $1,700 миллион. Бұл қачақ президент Виктор Янукович ве она якын олған инсанларының әсапларындан мусадыре етілген пара мехдарыдыр. Бұның ақында баш прокурор Юрий Луценко білдірді. Умумен, Януковичның режимі тарафындан девлетке кетірілген зиян $40 миллиард ғайеті. Бұл есе Украинаның бір еллық бюджетідір. Қайдеті Луценко баш прокурор Эмин Янукович мусадыре етілген вастаны Авропа махкемелерінден қайтарып оламаз. Қанун құройжылары қануния черчевесінде ве махкемелерінің қарарлары esasында әрекет етіп келді. Егермеден зиеде инсан әля колды 100-ге якын Лас-Вегаста юз берген. Атыш нәтижесінде яраланды. Бұны ерлі шериф білдіре белгісі шахыс Мандалай Бэй әгленжелік комплексінің бинасы янында атеш açты. Анда музыка фестивалі кечейеді. Зеретчілерден базалары автомат невбетінің седасыны әшіткенлері ақында білдіре. Тезден полиция вақа ерінің этрафыны сардыве уджум еткен инсанны атып өлдірді. Низам құройжылары ярдымжыларыны қыдыра. Қыдыровға бірден эке машна илан етілген. Вақа себебінден Лас-Вегасның авалиманы бір сааттен сон чоқ вақыт девамында чалышмады шымды сеферлерінің ади режимі тікленген. Полиция хадимлеріні көргенде бірісі кіс инсан еді. Бізді мұнда хавсыз ерге алып чықтылар. Айтқанлары кебе ұжым өткен екі инсан бар еді. Бірісіні ода қайынды аттып өлдірген еділер. Екіншісі әлі да азатлықтадыр. Мұнда қорқмаға ажет жоқ әліба. Чүнке етрафта әнді полиция чоқ. Гранит инқилабы 27 ел эвелсі 1997 октябрінің екісінде Украинада Украина мұстақылығы үшін наразылық акциялары башланды. Наразылық 2 hafta девам етті ән көрімлі акциялардан шымды мұстақылық мейданы олған Киевнің октябрь инқилабы мейданында студентлердің ачылығы әді Украина Совет Социалистик Жүмхуриетінің юқары радасы тарафындан қарарының имзаланмасындан сон наразылықлар тынды. Весиқа яны иттифақ анлашмасының имзаланылмасы ве имзаланмай жағына Украина Совет Социалистик Жүмхуриетінің юқары радасының текрар сайлавларының кечірілмесіні, Жүмхуриет территориясына Украин аскерлерінің қайтарылмасыны кефил әтейді. Тарихчылар дегені кебі гранит инқилабы 1991 сенесі Украинаның мұстақыл олмасына темеллерден бірі еді. Испания үкіметі рей берув нәтижелеріні танымаз баш назерінің сөзлеріне бинаен Каталония мұстақылығы ақында референдум кечірілмеді. Ама кемия диалог құрмаға азыр. Каталония мұстақылығы ақында референдум іштіракчелерінің 95%-дан 85%-ы оның Испания тәркібінден чықмасына қол тұтты. Бұны мұхтариет президенті Карлес Пучдемон білдірді дейке нәтижеде территория мұстақылық ақынны қазанды. Каталония акиметінің малюматына көре референдумда қарарнен 2,300,000 инсан иштирак етті. Рейбермеге ақы олғанда 3 миллион ватандаш сайлав қысымларына келмеді.
Русияда интернет цензурасына қаршы кечірілген митингді 20-ден зиеді инсанны тутып алдылар. Полиция бөлігінде бір қачса девамында туту протоколларны тізмейіп азат еттілер. Малюматны ОФД инфоресурсы білдіре яқында онларжы инсан Москва мерkezінде топлашты. YouTube видеохостингі Русия бөлігінің бинасы янында. Наразылық иштиракчилері Кремль менфаатыны айдынлатқан видеоларының тарқатылмасыны тоқтатмақ ве мұхалиф каналларының фаалиетіні сынырламаға талап етті. Мы протестуем против политики. YouTube Рус офисінің саясетіне қаршымыз. Фікірімізге көре бақып шығаруларыны лайықсыз суретті артырып көстіре. Акимиет тарафыны тұтқан каналларыны әржеттен рәбетлештіре, мұхалиф каналларыны есе себепсіз блок еті. Украиналы Жан Беленюк Алматада кечірілген Турлыханов купу Юнан Рома күреші бойынша халқара ярышында алтынны қазанды. Казахстанда спортшы 85 кило категориясында күрешті. Ярышның бұтын 5 тұтышында ғалебе қазанды. Финалда есе Гурджистанлы Роберт Кабляшвиліні енді. Бұның еле Беленюкның дегені кебі ярыш күреш тактикасыны ейлештірмек үшін гүзел бір тәжірибе кебі олды. Үрметлі сәржелер, бұл дақиқада біз сізлернен сағылықлашамыз дады чоқ хаберлердің. Сізлер Укринформ сайтында оқи білесіңіз, UATV-лі олыңыз, сағылықен қалыңыз. Көрішкенже.